Үйіңізге игілік, балы елдаслар. Менім қолымда Ноғайымыздың тарих қазынасы, халқы яшауын көрсетуші, халқы алал қызмет қылып, халқтың дауысын эстретаған баспа амалы Ноғай дауысы газетасы. Бұл газетамызға 85 жыл толады. Сонымен байланыста бұл менің қонағым Ноғай дауысы газетадың бас редакторы, директоры, Қараша Шеркеш Республикадың сыйлы журналисті Юнустың қызы Алтынай Атуова. Хош келдің, Алтынай. Біріншілей мен сізді, сіздің коллективті, сосы мерекелі елман құтлайман. Әлбетте, со заманның ішінде газета түрленген, оның кебі де, сапаты да, штелігі де. Ама ол манелігін оймаған. Міне, сенің ойыңша. Газетадың бас борышы не зат деп санайсың? Дұрыс, Света, сау бол, бүгін студия шақырғаның. Дұрыс, газетамыздың 85 жылдық мерекесі, міне, яңғыларда озды, 23-ші шілде айында. Газетаның бірінші номер, бірінші ол, бірінші деп айтпаймыз, тарихы газетін бек икон, но ама өз басына газета 1938 жылда шығып басылған, ем соңынан тарихын алып барадым. 85 жылдың ішінде көп ұзатлар болды, газетамызда түрленді, іштілігі де міне сен айтқанды, келбеті де он түрленген. Ама бас борышы, газетамыздың бас борышы, о бізім Ноғай тілді сақламаға. Ноғай тілді, Ноғай әдетлерді, Ноғайдың халқтың тарихын сақламағы, ені со газетан бас борышы. Ем біз айтамыз, газета ол халқтың бияласы. Міне, Ноғай халқта қайдай затлар озады, не затлар болады, ені со затлар көтіресі де газетамыздың бетінде. Міне, бізде архивте газеталар иіліп тұрадылар. Міне, сөйлі электронный архивті бар. Ару, енесе, мұны яңғы немен кірген о. А так, сарғайған болсалар да газетамыздың архивінде көп затлар ақтарсақ газета таппа ғуляқпыз. Енесе, ондай икон борышты, икон манеді етеді бізім Ноғай газета, Саулай газеталар деп айтпа боламын. Айтуың дұрыс, Алтынай, әлбетте мені газетады аяқ үстіне салуға, оны халққа юғы етуге, оның мәселесін көтеруге неше-неше журналистлер, әлімлер, язушылар өзлерінің күшін салғанлар, ама ем олар барысы де газетадың мына ел язбасының алтын тізбесіне кіріклер деп біз мені қатырып айтпа боламыз. Ама сен газетадың редактор, директоры болып, бірінші қысқа аяқлы болып тарихта қалғансың. Солды да, ені сонда икон яуаплықты, яс болып, өзіңнің нәзік иінлеріңе сонда юкті алмаға қорқынышлы туеді ме? Кім еді яныңда сол иылларда? Газетадан, міне, тура айтасың, меннен алдын 9 Әр әдем басшылаған, мен 10-жы редакторман қысқа аяқлы. Басында қорқынышлы еді. Бек икон зат ол, икон яуап газетамызды, Ноғайдың газетасын, Мүллет газетады басшыламаға. Қасымда сау олсынан бізім мүлесөлі ветераны деп айтамыз. Мен келген заманда олар мүне құлығын қайнайтаған заманда сондай бек жоғары профессионал журналистлер еді. Олар көтіресті қасымда болып, маға дірек болып, маға ярдам еттілер. Міне менім бірінші абытларымда, міне газетады башылап басылағанда. Меннен де алдын, мен құлық еткен заманда көп газета, көп журналистлер, көп құлықшылардың арқалары құлық еттілер газетада. Ем оларды, міне бізде мереке болса, біз еште мұтпаймыз, есімізге түсіреміз. Ел бойында, міне мерекелі елда, міне газеталарды әкеге мен баспалаймыз, оларды есімізге түсіреміз. Олардың ақында фотограф болсын, корректор болсын, міне қайсы көлік айдаушы болсын. Көтіресінде біз есімізді сақлаймыз газетада, міне соңында елларда құлық еткен адамдарды біреуінді мұтпаймыз, олардың суретлерін саламыз, олардың ақынан мақала жазамыз, басымызды иеміз олардың құлықлары үшін.
Элбетте. Алтынай тады, надай сорау бергін келеді. Міне сөйле интернеттің өмірі деп айтамыз біз. Сондай заманда баспа амаллар, бетінде мүлет баспа амаллар, өзінің манелігін еймайдылар ма? Емсізің міне оқушыларыңыздың, газетті оқушыларының саны кемімейді ме? Кемімейді, ені соға біз сүйінеміз. Подписка деген сондай бізді құлық бар. Елда екі керем олзатты етеміз. Газетін алал достары бар. Міне, мен сүйінімен газетады алып оқитан адемлер, міне, басынан соңынан дәйір оқитан адемлер бар. Сондайлар, сондай адемлеріміз көп. Олар шынты газетадың елдастылары деп айтамыз. Міне, яңғыларда да мерекеміз озған заманда да олар көтересте тел соғып, редакция келіп. Міне, біреуін айтпа, Ауляқпан құрым, міне, көп мысалылар, мысалы еті біреуін айтайым, Тотай Бекуатова, Еркен Юртауылынан, ол алтынай тел соқты, мағайтады, келейім мен сізге. Міне, сонда екен мереке, мен қайды ноғай шаясып білемін, ноғай өтпек салып білемін, мен сізге стөлгі созатларды тізбеге керекпен, мен міне, со ақ юріктің сізді құтылайман деп, біз міне, стөл құрып, ветеранларды шақырып, сөйтіп екен мереке еттік. Найылда біз үш газет мереке іші, Обызым газет, Абаза газет, ем орыс тілінде шығатан Ден Республики газет. Бұл сомына сөйлі операция барады, әскер операция барады, әші қауға барады деп айтпа ойлақпыз. Сон үшін икон өтіп, біз өтіп байрамды еткен ек, біз алдыңы мереке заманда әрбір газеті басына-басына икон халқпан бірге болған той болатан еді. Найылда үшеу бірге етіп, біраз орысша айтқанда скромна еткеміз. Но кенемде біз өзіміздің ветеранларды сыйлап, редакция несінде отанына шақырып, әші біз оларға асу, оларды карточке түсіріп, оларды иллы сөздер айтып, оларға бір-екі сауға беріп, әне сөйтіп, кенемде міне сөйлі өкінішке аз адем қалған, газетада құлық еткен адемдер, но кенемде олар келіп, бізмен отырып, әне сол мерекеді бірге бөлділер. Ем шынты газетаның елдасылары да келіп, бізмен сол мерекеді бөлділер. Алтыдай, міне сені халқ арасында талаплы редактор, икон адемшілігі болған. Қонақбай адем деп таныдылар, біледілер. Ем редакциядың, міне сол өзің айтқандай, міне игі әдеті, о, міне қонақ сүйір. Қонақ сүйерлігі, қонақ алып білуі. Міне ноғай қайсы, міне икон ер дүниесінде қайсы ерде яшаса да, біздің республикаға келген ноғай, міне өзінің от яғасына келгендей болып, сіздің газетады йоқлайды. Ене сол игі әдет қашаннан басылып келеді, ем тағы да газетаңызда қайды яңы әдетлер бар. Біз газетада бір әйел болып тұрамыз. Ол зат меннен де алдын болған. Газета, құлық еткен еріміз, ол біздің екінші әйеліміз деп айтамыз біз. Үйді өйтіп көп заман тұрмаймыз, құлықта тұрғандай болып. Міне газетаның құлықшылары да сөйтіп саулай яшауын, саулай күнін, сәтлерін газета береді, сол газетат шығарамыз. Ем сол біздің отанымызға үйге қайтып қонақты шақырасын, үйде қайтып қонақты сыйлайсын. Ені сөйтіп бізде сыйламаға шалысамыз. Бөтенде басқа аяқтан келген қонақларды, міне икон бізде конференциялар озды, де, бір ту, екі, үш конференцияда озды, ян яқтан ноғайлар келділер. Олар бізге қонаққа келіп, біз оларға баяғы сон ноғай шайды, ноғай өтпекті, неді пысылақты салып, сөйтіп біз оларды елықтық. Әрбір, міне, Крымнан яңылардан келді қысқа аяқлы бір ару елғыс озғардық. Сонда елғыслар озғармаға шалысамыз, озатлар менен де алдын етілген. Ем созатты біз еймаймыз, бардырамыз. Әдетлеріміз көп. Міне, яс яуқаты да біз тартамыз газетаға, ондай затлар. Міне, қалқымызда қайды мәселе болса, біз со төгірек стол етіп, со мәселеді шешпеге, мәселедің ақында сөйлемеге, сөйтіпті шалысамыз. Ондан материал етіп газетаның бетлеріне шығарамыз. Соң, ана кішкі балаларымызға да олардың көңіліне де еткіміз келеді, оларға дұрбат конкурслар етеміз, оларға да бір школьник балаларымызға да, оларға да бір сочинениялар нелер етіп, сондай конкурслар етіп, оларға да бірінші орын алғанға грамота сауға беріп, олардың да көңіліне етеміз. Сондай, міне, әдетлер көп, біз құры газетті шығарып,
үндемей отырмаймыз. Яшауымыз қайнайды. Халқымыз яшауымыз қайнайды. Яшауымыз қайнайды. Қызықлы болады. Алтынай, айтуың тура, мұны біріншілей, соғын ұғайда осы газета, о тілді сақылауға икон үлісін етеді деп білеме, мен барыңызсыз сонда құлық еткенлер, сонда икон-икон құлықты өз мойныңызға алып, егерлі бардырасыз. Мұна мектеплермен, бала бауларман, қайдай байланыс тұтасыз, тұтасыз ба? Тұтамыз. Неге десе, бас боршымыз о тілді мұтпасқа, тілді халқа яймаға. Бөтен төбек, мүлі сөйлі яс әдемлерге, өсіп келе атырған балаларымызға, олар қайырды біліклер тілді. Ну, айелді бірерлер сөйледілер, бірерлер сөйлемейділер. Ну, көплер сөйледілер, со айелді біледілер. Атасы ман, анасы ман, айесі мен, атайым ман сөйле-сөйлер. Ну, балалар бауында да сөйле, мені Алла шүкір, сондай дерсілер етеділер. Солар ман, бізде байланыс, со дерсілерін ақынан язамыз газетте. Школаларда, мені бағаны айтып озыным, сочинениялар етеміз, түрлі-түрлі темаларға. Сөйтіп бізге балаларды тартсақ біз, олар да газетамызды оқиыдылар, тілді мұтпайдылар. Сон үшін біз еште шко бектеплер мен бала бауларман байланысымызды көтір біз бірде өзвейміз, соны тағы бек өстірмеге нетпе шалысамын. Алтынай, әлбетте айтуың тура, газета Ноғай халықтың мұны тек тілін туын тамырын сақылауға да икон үлісін етеді. Міне сөйлігі заманда оқушылардың есін тұтуға, бетінде оқуға ес еттіруге икон күш керек. Не десек отыр ерді, телевизор, интернет, ютуб, адамлар мана тез білдірулер, тез-тез оқыма үйренгенлер, қолына газет алып оқитанлар бар әлбетте, но ясияуқа арасында үкінішке қолып деп айталмаймыз. Сондай әлде, міне оның газетадың іштелігін, сапатлығын, яны міне қызықлы етер үшін бетінде яс адамларға. Қайдай амалылар қарастырасыз? Дұрыс сөйлі, мұны заман сондай электронны затлар, гаджетлер деп айтылады орысша. Ене сондай затлар газеттадан біраз яс әдемлерді ерегетеді, бұрады аши. Но кенемді біз шалсамыз газетаға бұрмаға, бізім оқушыларымызды. Мұны мен газета әгенде, бәне сен сорадың кім дірегеткен бірінші абытларымда. Мен айрым сөзді мен Әскербей Сүйініш Кереев ақында айтқым келеді. Ол орын басарым болып, көп ел құлық етті, сау болсын. Әскербей Сүйініш Кереевке мен бек разымын. Неге десе, ол мінені газеттің тілдің байлығын өзі бек ару аңлайтанеді, білетанеді. Өзі о яз балларға, язатан шайыр еді балларға, язатан шайыр. Баллардың дүниясын ол бек аңлайтанеді. Міне сөйлі, мен де өзімнің құлығында, бізім міне яз журналистлерді, со балаларды газетаға тартпаға, сондай амалылар біз әзілестіреміз. Сондай мақалалар язамыз. Неге десе, сөйлігі икон әдемлеріміз, олар тілді де әру біледілер. Газетады, олар үйренгіндер, олар оқиыдылар. А балаларға қызықлы етпей керек біз. Міне балаларға школда оқитан яс әдемлерге. Сон үшін құлығымызды күн сайында ойланамыз, қайтып етпей керек қызықлы етіп газетады. Қайды, міне, айбанеді айтып оздым, тек құру мақалалар язбай, бір анадым-надым, міне, бір ши амалымалар етпейді шалысамыз, ауылларға бармағады шалысамыз, халқтың яшауында да қайнамаға, халқтың ішінде болмағады шалысамыз. Ондан басқа яқларға да барамыз, ноғайлар яшайтан, Крым болсын, Дагестан болсын, Нефтекумск район болсын. Неге десе, Астраханьға да барып кеділер бізім журналистлер. Неге десе, мене яс әдемлер сөйлі тартыладылар тарихқа, ноғай халықтың тарихына. Олар білгісі келеділер. Біз сол яқлардың репортажылары кесек, оқиыдылар деп. Соны ойланамын, сонды жатылар. Алтынай, сау бол, бұл бізді еқлағаныңа Ноғай дауысы газета сол әлбетті халқымыздың дауысы, ол бір заманда да тұнмасын деймен. Сізге күш қуат, яңы үстініклер, етімісілер сізге, сізің со татым қайратлы коллективіңізге. Сау бол, сау бол, Светім. Абызым телеқараушыларымын, мен кешке дейм аманласамын. Яқшылықпан қалыңыз. Thank you.
Сен кел тағы